Павлодар облысында бүлік шығырған 900-ге жуық адам жазаланды. Облыс комендатурасы өкілдерінің хабарлауынша тәртіп бұзғандардың әрғайсына қатысты әкімшілік іс қозғалған. Жауапқа тартылғандардың қатарында 4 шетел азаматы болған. Материалдардың барлығы сотқа жіберіліп, шешімдер қабылданды. Нақтырақ айтқанда 220 азамат 15 тәулікке қамауға алынды. Тағы 300-ге жуық бұзақыға 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Ал өзгелдің азаматтары кері қайтарылды. Қазіргі уақытта облыстың күштік құрылымдары күшейтілген жұмыс кестесіне көшкен. Стратегиялық маңызы бар нысандар ерекше бақылауға алынды. Блок бекеттердегі қызмет күшейтілді. Тәулік ішінде блок бекеттер арқылы 6000-нан астам автокөлік өткен. Жүріп тұруға рұқсат болмағандықтан 39 автокөлік пен 88 азаматқа кіру мен шығуға рұқсат етілмеді. Несмотря на ограничительные меры, имеют место... Комендатор сағат енгізілсе де заң бұзушылықтар баршылық. Мәселен, уақыт режимін сақтамаған 400-ге жуық адам ұсталды. Әр адамға қатысты әкімшілік іс қозғалды. Материалдар сотқа жолданды. Сонымен қатар 290 көлік тоқтатылып, айып тұрағына қойылды.